Қалаңызда қай емхананың немесе аурухананың үздік екенін білгіңіз келе ме? Дәрігер қабылдауынан шыққаннан кейін пікір қалдырып, қызмет сапасын бағалауға қалай қарайсыз? Бұдан былай осының бәрін медициналық сақтандыру қорының халықтық бақылау мобильді қосымшасының көмегімен жасай аласыз. Қосымшаны Apple Store немесе Play Market арқылы көшіріп алыңыз. Өзіңіз тұратын аймақты, пайдаланатын тілді таңдаңыз. Қосымшадан өз аймағыңыздағы міндетті медициналық сақтандыру аясында қызмет көрсететін стационарлар мен емханалардың тізімін көресіз. Тізімде әр медицина ұйымының мекен-жайы мен телефон нөмірі көрсетілген. Бұл тізімді әр аймақтағы үздік деген емдеу ұйымдардың рейтингі деуге де болады. Рейтинг мобильді қосымшаны пайдаланушылар тарапынан жасалады. Сіз де өзіңіз қаралған емхана немесе аурухана қызметіне баға бере аласыз. Медициналық мекемені бағалау бөліміне кіріп, тізімнен тиісті емхананы не стационарды таңдайсыз. ЖСН мен телефон нөміріңізді жазасыз. Емдеу мекемесінің қызмет сапасына жалпы баға беруге, сондай-ақ қабылдауды күтуге кеткен уақыт, сервис деңгейі, дәрігер берген ем-домның дұрыстығы, түсініктілігі, қызмет көрсетуге жасалған жағдайлар сынды өлшемдер бойынша жеке-жеке бағалауға болады. Басты сұрақ: өзгелерге осы клиникаға баруды ұсынар ма едіңіз? Әрбір қазақстандық рейтинг арқылы қай клиникаға тіркеліп, қандай стационарға жолдама алған дұрыс болатынын, қай маманның біліктілігі жоғары екенін анықтай алады. Сондықтан сіздің бағаңыздың маңызы зор. Ол медициналық ұйымдардың жұмысын қадағалауға көмектеседі. Көрсетілетін қызмет сапасын көтеруге, медицина қызметкерлерінің жауапкершілігін арттыруға ықпал етеді.